Балапандар, қалайсыңдар? Не істеп жатсыңдар? Доча, не істеп отырсың? Мультик көріп отырсың ба? Мына балапан не істеп жатыр? Үйде ешкім жоқ па не? Жоқ па? Мультик көріп отыра беріңдер онда. Мен ана жақта жұмыс істеймін, мақұл ма? Тыныш отырыңдар. Ау, мультик көріп отыра беріңдер. Білмеймін, қазір көрейін. Отыра беріңдер, мақұл? Мама, скажи. Хорошо. Ай, сәлем достар. Қалдарыңыз қалай достар? Менде бүгін күшті идея болып тұр достар. Қазір София мен балапан ана жақта ойнап отырды. Үйде ешкім жоқ. Мен Софияның реакциясын көргім келіп тұр. Софияны 24 сағат бойы қорқытатын боламын. Иә, достар. Крокас шақырамында мына жерде уборка жасап жатырмын. Қорқытатын көреміз. Мен ешқашан Софияны қорқытпағанмын. Бірінші рет бұл видео. Қазір көрейік бірге реакциясын, мақұл достар. Шақырам София. Мына жерде уборка жасап жатырмын мен. Софияға көмектес деп шақырам. София, маған көмектесші. Достар, мен қорқытам десем, мына бала жылап қасыма шығып алды. Мен қайттан Софияны шақырам қас. Мына екеуміз қорқытамыз. София! София, маған көмектесші. Не от күлсің? Біз сен қорқытып жатырмық қой. Қорқпайсың ба? Иә. Қорқпайсың ба, точно? Иә. Мақұл, қорқпасың. Бар, мультик көріп отыра беріңдер. Пока. Достар, сіздерге Софияның реакциясы ұнады ма? Мен ойлағам ғой, ол қорқып кететін шығар десем, ол күліп мәз болып келді ғой енді. Қазіргі екінші қорқытуым күшті болатын сияқты ма? Көрейік, жылап қалмаса болды енді. Андай кішкентай заттардан, құмырсқалардан, жыбырлаған заттардан қорқынышта қазір. Мен соған орай ойластырып қойдым. Қазір бірге көрейік. Достар, мен мынандай Софияның ойыншығын тауып алдым. Қазір соны жерге қоямын дағы. Сосын үстіне мынаны жауып қоямын да Софияны шақырам. Мына жерде бірдеңе бар сияқты. София, хорошо деп. София, доча. Кеси. Бұл, жүгір, София. Мына жерде бірдеңе жыбырлап жатыр. София, мына жерде бірдеңе. Қоя тұр. Ұрма. София бірдеңе жыбырлап жүгіріп жүр. Не бірдеңе киіп жатыр ма? Неге ұрып жатсың? София, саған пранк. Қорқан жоқсың ба? Сен қорқатын едің ғой жыбырлаған заттардан. Сынды ма не? Қатты ұрдың ба не? Мен бар енді қатты ұрып. Сонша ұрған несі? Қорқан сияқтың ғой сен. Неге ренжіп қалдың? Сынып қалғанына ренжіп қалдың ба? Мен сен қорқытам деп ойладым ғой, оны немен? Қорқан жоқсың ғой сен. Неге қорқпадың? Мақұл. Короче, достар, мен Софияға тағы да бір қорқыту операциясын бастадым. Короче, мына жерде Софияның осындай любимый шкатулкасының ішінде моншағы бар да, достар. Сонымен аламындағы Софияны шақырып үзіп алдым деп айтатын боламын. Кеттік реакциясын көрейік. София, доча, София, кешірші мені, пожалуйста, доча. Доча, сен мына моншағың бар ғой, моншағың. Соны мен үзіп алдым.
Ойбай, ренжіп қалдың ба? Қараса үзіліп кетті. Мә, қолыңды аш. Қазір беретін болсам. Шашыла. Тұра тұр, балапан, тұра тұр. Шашылып қалады қазір. Үзіп алдым мен. Ренжімейсің ба? Мына балапанға берейін ба? Мә, балапан, мә. Ойбай, мына балапан жылап қалды ғой. Мә, ала ғой, мә. София! Саған брат! Қорқпадың ба не? Мә. Мына балаға керек қой, мына балаға керек. Мына баланы қорқыту керек. Күшті ойнайды рөлді. Ана. Мәз ғой, мәз. Молодец. Неге сен қорқпадың? Но сен любимый моншағың ғой өзім. Мақыл қорқпасаң. Короче, достар, біз далаға шығып алды. Осындай әдемі гүл. Саған балапан. Достар, София ана жақта маған көмектесіп жатыр. Қазір артынан барып қорқытамыз. Бұл жолы қалай қорқады екен София, бірге көрейік. Біз далаға шығып алдық. Осындай әдемі гүлдері ашып тұр далада. Жүр кеттік, София. Ойбай, София деппін ғой. Акбонти, кеттік. София мына жақта жұмыс істеп жатыр. Достар, София мына жақта маған көмектесіп жатыр. Мына қыз мүлде қорқпай ма не? Түсіп кетті ғой, не болды енді? Не болды, қарасай, түсіп кетті ғой. Мүлде қорқпай ма не мына қыз? Кән? София маған қарасай, неге қорқпадың сен? Қорқпайсың ба не сондай? София, достар, мен Софияны мүлде қорқыта алған жоқпын. Мына қыз қорқпайтын қыз екен. Нағыз батыр қыз екен, иә? Не үшін қорқпадың сен? Барлық неде қорқытқанда күліп жүрдің ғой. Білдің ба не сен? Мен саған айтқан жоқпын ғой, София? Білесің ба не? Келесте қатты қорқытады көмектесек. Ал достар, біздің каналға лайк басып, подписка басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Пока-пока.